Assalamualaikum. Қайырлы түн. Американың ақпарат құралдарын аударып жариялаймыз. Американың ағылшын тіліндегі аса маңызды ақпарат құралдарындағы ағылшын тіліндегі бізге қазаққа қатысты ақпараттарды, әлемдік геосаясатқа қатысты ақпараттарды аударып сіздерге жариялаймыз. Алдарыңызда Серікжан Біләшұлы түннің бір уағында 2020 жылдың ең соңғы күнінде сіздермен бірге болғанымыз үшін қуаныштымыз. Біз бұрынғыдай әлемдегі ақпарат құралдарындағы соңғы жаңалықтарды ағылшын тілінен сіздерге аударып жариялау жұмысымызды тұрақты жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Дәл қазір Алматыда 31-ші қаңтардың таңғы сағаты 4 болды. Қаңтар дейме, 90 екен ғой. 90. 31-ші 90-ның таңғы сағаты 4 болды. Ендіше бізбен бірге болыңыздар. Сіздерге барлықтарыңызға бір нәрсені еске салайық. Дәл қазір әлемде бүкіл әлемдік ең ірі ақпарат құралдарында айтылып жүрген ең маңызды, ең сұмдық, ең сойқан тақырып құлдық еңбек. Мәжбүрлі зауыттардағы құлдық еңбек. Ол еңбек қайсы еңбек? Тағы да айналып кеп Қытайға келеді. Яғни Қытайдың құлдық зауыттарындағы қазақтарды, ұйғырларды, қырғыз, өзбек, дүнген, моңғол, тәжік, саларларды мәжбүрлеп тұрып еңбекке жегу тақырыбы. Ал бұның бізбен не қатысы бар? Бұл әрине бізбен 100% қатысты. Бірінші қатысы ол сол Қытайда жасап жатқан. Сол өзінің 77 ата-бабасының жері, ежелдің ежелінен Іле Алтай, Тарбағатай, сол қазақтың жері, сол жердің иесі байырғы тұрғыны қазақтарды сол жерге жұмыстыға мәжбүрлеп жегіп жатыр. Оны жеккен кім? Біздің көршіміз, біздің биліктегілер айтатын қазақтың досы, стратегиялық әріптесі Қытайлар. Ал бізбен оның екінші не қатысы бар? Осы мәжбүрлі еңбекті әлемге әшкере еткен тағы біз болып отырмыз. Осы алдыңызда отырған ең қарапайым жігіттер біз, ең қарапайым қазақтың қыздары, бірақ батыр қыздар. Сол қазақтар, сол тіркелмеген нағыз ата жұрт әлемге осы мәжбүрлі еңбекті әшкере етті. Білесіздер, Америка Қытайдың мақта өнімдеріне санкция салды. Енді әлемдегі ірі корпорациялар, киім-кешектердің ірі түрлерін өндіретін компанияларға қысым салып жатыр. Қытайдың мақтасын алмау туралы. Өткенде, естеріңізде болса керек, осы қыркүйек айының соңы, одан кейін қазан, қараша айларында мақтадағы мәжбүрлі еңбек туралы фактілер болса беріңіздер дедік, берілді. Және естеріңізде бар ма? Тонау 2020 жылдың жылдың басында біз осы пробациялық бақылау мерзіміз біте салып, нағыз ата жұртқа келіп, бүгіннен бастап мен нағыз ата жұрттың еден жуушысы болып жұмысқа кірістім деп жариялаған кезден бастап, сіздерге Американың айгілі атақты сайтынан Мега деген қыз келді деп жариялаған естеріңізде ма? Мега деген бір әдемі, бір қара жақұт, қара бриллиант, бір әдемі қара қыз келді Америкадан. Оны нағыз ата жұртқа сол кезде арыз беруші көпшіліктің бәрі біледі. Сол Мега анау мынау адам болмай шықты. Ол міне бүгін араға қаншама уақытты салып қазақтың екі батыр қызы Дина Нұрдыбай менен Гүлзира Әуелханнан алған сұхбатын кеше жариялады. Сол Дина Нұрдыбай мен Гүлзира Әуелхан Қытайдағы мәжбүрлі еңбек туралы атақты сұхбатын берді. Және ол сұхбат енді қазір бүкіл әлемде өте қызу талқыға салынып, әлемдегі біршама елдерде бұл тақырып ең актуалды, ең сойқан, ең қызу, ең даулы, ең таласты тақырып болды. Ендіше сол кездегі Меганың сол кездегі мақаласын біз сіздерге аударып жіберейік. Бұл енді
Өздеріңіз білесіздер, BUZZFI FEED News деген сайт бар. BuzzFeed деген сайт. Бұл енді Buzz деген BuzzFeed деген сөз енді аударғанда жаңағы араның ызыңы. Араның ызыңы деген сөз. Сол аралар зз деген дауыс шығарады ғой, сол бұл сайтта енді жаңағы мақаланың авторы. The factories in the camps. Абақтылардағы зауыттар, түрмелердегі зауыттар деген тақырып. Енді мақаланың тақырыбы China has built scores of them encompassing millions of square feet in the last 3 years дейді. Қытайды миллион фиттық, миллион фут, енді футтың көпшесі фит деп отыр ғой, миллион футтық. Жаңағы бұл енді ағылшындардың жаңағы есептеу бізде миллион квадрат метр деген сияқты. Енді бір квадрат, бір фут қанша метр екенін өздеріңіз өсіп тұрсыздар. Бәрімізде калькулятор бар. Осындай жаңағы соңғы жылда миллион фиттық жаңағы зауыттар алаңдарын салды дейді. Мақаланың авторы жаңағы Мега Раджагопалан. Мега Раджагопалан. Бұл Мега Раджагопалан өзі американдық, жаңағы айттық бір қарағыз, енді әдемі қарағыз, ақылына көркі сай. Ата жұртқа келген, ата жұрттың бүкіл қыздар жігіттер білет, өз ауаша сұхбат алғыш. Ата жұртта ол кезде жаңағы Америкадан жаңағы дарын байлер келді, тағы бір топ адамдар келді. Германиядан тағы бір ақсақалдар келді, Германияның жаңағы үлкен зерттеуші ғалымдар бүкіл жер жүзіне осы Қытайдағы құлдықтар туралы зерттейтін үлкен кісі келді, ол кісі құпия келіп қайтты. Құпия, білесіздер, ата жұртқа келіп сол кезде сұхбат берген азаматтар білет. Кейін біздің жаңағы айғайлап жүрген өтірік активистер ата жұртты жағалай бергеннен ол кісілерді біз қонақ үйге жасырдық, сөйтіп қайтты. Сол жаңағы Мега Раджагопалан жазды. Алисон Киллинг менен қосып жазыпты. Енді Алисон Киллингді мен есім ала алмай тұрмын. Декабрьдің 28-2020 жазды. Жаңағы Америка шығыс уақыты бойынша 12:53-те. Біз айтқанда кеше жазды. Бұл енді бұл BuzzFeed сайтындағы 4 ақпараттың біреусі деп жаңағы жалпы осы 4 мақаланың біреусі деп жазылды. Алматыдан деп отыр. Алматыдан деп. Енді мына сіздерге бұны негізі біздің жігіттерге осы YouTube-ке салғанда монтаждап тұрып салады, монтаждап тұрып салады, бірақ мен сіздерге қазір осыны ақырын көрсетейін. Қытайдағы лагерлердегі спутникпен бақыланған түрмелердің орнын көрсетіп отыр. Мынау Қытай лагерінің жаңағы түрмелердің орны. Көрдіңіздер ма? Міне. Мынаның бәрін жаңа тура дәл қазір сіздер осыны жаңа мен айтқан сөз бойынша іздесеңіздер бірден тауып аласыздар мақаланың атын. Сонда ана лагерлердің спутниктен көрсеткендегі суреттерін салып отыр. Бүкілдей кәдімгі Шығыс Түркістандағы Шыңжаңдағы мәжбүрлі еңбекпен салынатын осы жуырда ғана салынған зауыттарды спутникпен бақылап отыр. Және оның орнын әсіресе Ле Қазақ автономиялы облысының орталығы Құлжа қаласында орнын зауыттарда не өндіретін айтқан қазақтың екі батыр қызы Дина Нұрдыбай менен Гүлзира Әуелхан. Білесіздер, Қытайдың Құлжа қаласында өндірген жаңағы Жоан киім-кешек зауыты мен Жафан киім-кешек зауытында істегенін мәжбүрлі еңбекте болғанын Гүлзира Әуелхан қызы бүкіл әлемдік ақпаратқа жариялағаннан кейін осы өткенде бірнеше айдың алдында мен шүйіншілеп тұрып бір лекция сөйлеген Фейсбукке жазғанмын. Сол Американың кедені жаңа Қытайдың Жоан Жафан киім-кешек зауыттарына киім салды. Бүкіл тауарларын Америка кеденінде тұтқындалды. Сосын мен Американың жаңа лауазымды тұлғаларына хат жаздым. Осы зауыттардың аты жөнін жариялаған, ол зауыттарды мәжбүрлі еңбек екенін ашқан Гүлзира Әуелхан қызына сендер бір алғыс хат дайындаңдар дедім. Олар ойласайық деді, білмеймін енді алғыс хатты қашан дайындайды. Мақсатым осыны кепілдендіру. Себебі жаңағы Жоан киім-кешек зауыты, Жафан киім-кешек зауытын әлемге ашқан Гүлзира Әуелхан. Және сол Гүлзира Әуелханның
Осындай ерен жаңа батырлығы арқасында оны Америка өткенде жаңағы жобамен Жапанға тыйым салды. Оның тауарлары Америка кеденді тәркіледі. Енді осы зауыттарға бүкіл жер шарлық көлемде тыйым салдыру мәселесі. Міне осыны енді Дина Нұрдыбайды жазып отыр. Бұл жерде де осы сіздерге аударамыз деп отырған осы мақалада Динаны да жазып отыр. Динаның суреттері көрсетілді. Міне жерде қазір міне көрсетем. Динаның сол Қытайда мәжбүрлі еңбектегі жаңағы кешірмелерін жазды. Бұл енді керемет мақала. Негізінде ерінбеген адам мысалы Дина қарындасымыз міне. Өзінің енді Қазақстандағы цехында дейді кішкентай жаңағы Дина қарындасымыз. Әлі Қытай оның туыстарын қарызға буып отыр ғой. Соны жазған. Нұрдыбай Дина деп тұр. Міне 28 жастағы мынау Динаның сол Қытайдағы кезде бүкіл жаңа Қытайдың ең ірі медиаларында жаңа дизайнер болып жүрген кездегі суреті. Айтпақшы Дина Нұрдыбай қызының кешірмесі туралы біз Динамен біз сұхбаттасқанбыз. Айына 17 мың доллар табатын қазақ қызы түрмеден шықты деген лекциялар бар. Немесе айына 17 мың доллар табатын қазақ қызы деп YouTube-тен іздеңіз. 17 мың деген цифрмен жазып іздеңіз, бітті Дина шығады. Динаның сұхбаты 4 әлде 5 бөлім. Бірінші сұхбатының өзі айына 17 мың доллар табатын қазақ қызы деген сұхбатының өзі 500 000-нан асты көрілімі. Тек қазақ тілді YouTube-те. Кейін біз оны арнай түрде ағылшынша аудар, бүкіл журналистер әлеміне бірақ таратып жібердік. Соның нәтижесінде міне Дина кетіп отыр. Қазір Дина әлемдік батыр әйелдердің жаңа қатарында. Себебі Қытайдың қылмысын ашып отыр. Бұл тек қана жай қылмысын ашуға емес, және бұл Қытайдың бүкіл осы тоқыма, фабрика, киім кешегіне әлемдік деңгейде тыйым салу тақырып тұр. Осы әлемдік деңгейде тыйым салу үшін оған бір себеп керек, фактор керек. Ол фактор кім? Біз тауып беріп отырмыз, жаңағы екі қарындасымыз тауып беріп отыр. Ал мысалы, кезінде Гүлзира Әуелхан әлі Қытайда түрмеде жатқан кезінде 2018 жылдың, міне қараңыз, 2 жыл болды. 2018 жылдың декабрінің 31 күні Американың Radio Free Asia-сында Гүлзира Әуелхан қызы туралы мақаланы біз жарияладық. Көрдіңіз ба? Декабрдің 31-і 2018 жылы, 2 жыл бұрын. Ол мақала Американың Radio Free Asia-сында бірінші қытайша жарияланды, артынан ағылшынша жарияланды. Себебі дәл сол күні біз Гүлзираның күйеуі Тұрсынжан Есенәліге бардық. Ол кезде Гүлзираның кішкентай қызы бар, жаңағы Ақбаян. Шешем қашан келеді деп жылап еңіреп жүрген кез. Біз күнде журналистерге кезіктіреміз Тұрсынжанды. Ең сонда Тұрсынжанға айттық, айналайын, Алматыдан біз бір жатаққана табайық сен. Сонда жігіттермен бірге тұрсаңшы. Күнде анау шелектен 100 километр Алматыға шапқылайсың, балаң деді. Балаң қарайтын адам жоқ қасын. Дегенде ана кішкентай Ақбаян ол кезде құрттай. Мен шешем Қытайдың түрмесінен шықса, үйге келсе бізді таппай қалады ғой дейді. Міне сол. Енді қазір сол Гүлзира да, Тұрсынжан да, қыздары Баян да, жаңа Тұрсынжан Есенәлі, Ақбаян, Тұрсынжан, Гүлзира, Әуелхан бәрі Түркияда бізбен бірге. Сол 2018 декабрьдің 31-і сол кезде жаңағы Жафан киім кешек зауытында Гүлзира Әуелханның мәжбүрлі жұмыс істейтіндігін жаңа Тұрсынжан айтып, ол зауыт қай жерде деп біз сұрап, одан интернеттен іздеп жаңа Гүлзираның сол Қытайда тұрып берген ақпарат. Ол кезде Гүлзира әлі Қытайда, 2018 декабрьдің 31-і Гүлзира әлі Қытайда, әлі келмеген кез. Бір жарым жылдық түрме, одан кейін жарты жылдық мәжбүрлі еңбек әлі Қытайдағы кез, 2018 декабрьдің. Содан соны интернеттен іздеп жаңағы Жафан киім кешек зауыты деп іздеп қалсақ, Байдуда деген ақпарат шашеттіктен, одан оның спиттіктен орын іздеп, одан оның интернеттен жаңа Қытайлардың мақтанып, біз осындай Іле Қазақ автономиялы облысының Құлжа қаласында, Құлжа ауданында осындай индустриалды зона құрдық, ол зонада биыл 3000 жаңағы жергілікті аз ұлттарға жұмыс бердік дейді. Көрдің ба? Жарылқа қансып шүленсіп отыр ғой. Енді келер жылы 10 000-ына береміз дейді. 10 мың қазаққа жұмыс береміз дейді. Ол деген сөз келер жылы 10 мың қазақ құл болады деген сөз. Сол биыл 3 мың адамға жұмыс бердік дегенде сол 3 мың құл болғанның жаңағы біреусі Гүлзира Әуелхан. Ол Гүлзира Қытайдағы кезінде біз сол жаңағы жаңағы Жоан менен Жафан киім кешек зауытын Іле Қазақ автономиясында
әлемдік ақпаратқа шығарып болғанбыз. Оны Байдудан, Google'dan іздеген міне алдыңызда тұрған бізбіз. Енді сол қазір әлемдік тиіміз алды. Американың кеденінде өткенде жаңағы Джоан киім-кешек зауытына, сол Гүлзирас деген зауыт, бәр Джафан, Джоан, бәр бір жерде. Құлжадағы, мына Құлжа қаласынан сыртқа шығып бара жатқан жердегі индустриалдық, өнеркәсіптік зонада, қытайша айтқанда Гуңйоян дейтін жерде. Енді мына жаңағы мақаланы біз сіздерге бірден аударып түсіндірейік. Мысалы, ол енді керемет дүние, өте керемет. Бұл енді еңбек, анығында еңбек. Қалай айтсаңыздар да еңбек. Енді мына мақаланы мен сіздерге осыны айтып отырып, сіздер де өздеріңіз де осыны сілтемесін қазір біздің жігіттер салса, өздеріңізді аударып көрсеңіздер де болады ағылшынша. Енді бұл кәдімгі қазақтардың Алматыдан жазғандығын жазып отыр. Алматыдан деп отыр міне. Алматыдан. Алматы дейді. Дәу, мақала жазылған жер. China has built more than 100 new facilities in Xinjiang where I can't only lock people up but also forces them to work in dedicated factory buildings right on site. BuzzFeed News can reveal Basidan government records, interviews and hundreds of satellite images dedi. Алматы дейді, Алматыдан хабарлаймыз деген ғой. Қытай дейді, жүздеген жаңағы жұмыс орындарын ашып отыр дейді. Адамдарды тек қана қамайтын емес дейді, оларды мәжбүрлеп еңбек істететін жаңағы жүздеген орынды ашып отыр дейді. BuzzFeed News дейді. Бұларды дейді өкіметтік жаңағы жарияланымдар, интервьюлер және жасанды жер серік арқылы түсірілген жаңағы жүздеген суреттерге негізделе отырып осы ақпаратты жазды дейді. Міне. Енді ары қарай бұл зауыттардың жаңағы қазақтарды, ұйғырларды жұмысқа салғандығын, мұсылман этникалық азшылықтарды жұмысқа салғандығын бәрін енді ары қарай енді оны айтудың өзі енді шынында жүрекке ауыр тиеді. Жаңағы сателлит спутниктердің суреттерін әлгінен бері қарап отырмын да, спутниктердің суреттерін. Дина жаңағы Динаның сөзін айтады. Дина, сен қалай қарайсың дейді. Бұлар дейді, мынау қарғыс атқан жерді салып дейді, біздің өмірімізді құртты ғой деген Динаның сұхбаты жарияланып отыр. Ал енді қазір бір минут мен мына мақаланы мен мына мақаланың бір маңызды жерін жаңа оқып, соны сіздерге оқып берем деп отырғам, таппай қалдым бірдемде. Ой, қай жерінде кетіп қалды. Бір минут өтінемін, қазір сіздерге мен сол мақаланың бір маңызды жерін жаңа әттеген ай. Мына телефон жаңағы дұрыс болмай, ана бір телефоннан оқып отырсам, ол қайта-қайта қуып неше түрлі болып кетті ғой. Сосын сіздерге басқа бір телефонды алып, содан шетінен оқып, шетінен жаңағы нетіп отырғаным ғой. Қазір бір минут өтінем. Мақаланың бір маңызды жерін сызып қойған едім. BuzzFeed сайтының зерттеуіне негізделгенде, Қытайдың қамау орталықтарының денінде жаңағы мәжбүрлі зауыттар бар дейді. Бұл спутникпен көрілген осы көк түсті төбе шатырлары бар, жаңағы трапециялық сипатта құрылыстар спутниктен, жасанды жер серігінен көрінген осы құрылыстар дейді. Яғни жасыл шатырлы, төбелер жасылмен боялған, жаңағы төрт бұрыш осы құрылыстар дейді. Бұлар дейді
миллиондаған мұсылман азшылықтарының тұтқындалған жері дейді. Және олар дейді өзінің жаңағы разылығынсыз, өзінің қалауынсыз осы жерде мәжбүрлеп жұмысқа жегілген жерлер дейді. Көрдіңіз ба? Соңғы 3 жылдың ішінде дейді Қытай үкіметі дейді, бұл жерде дейді, жүздеген осындай мәжбүрлі қамайтын және мәжбүрлі жұмыс істететін жерлер нысандарды салды дейді. Ал бұл нысандардыкі дейді миллион ағылшын инчин фитінен асып кетеді дейді. Енді оны ағылшын футы мен квадратметрді өздеріңіз есептеп алыңыздар. Мен тіке аударып отырмын. Біз енді олар мына бірдеңе десе фут, фит, сосын инч деп ағылшындардың несін алады, сол күйінде алдық енді. Жаңа Меганың жазғаны бұл енді осы BuzzFeed сайтының 4 бөлікті ақпаратының басы енді қарағыз Алматы дейді. Ендеше мен шетінен бастадым, енді асықпай, ақыры оқыдық асықпай оқиық енді. Қытай Шыңжаңда жүздеген жаңа құрылыс нысандарын салды. Бұл нысандар тек адамдарды қамап қана қоймай, және оларды осы нысандарда арнайы дайындалған зауыттарда жұмыс істеуге мәжбүрлейді. BuzzFeed News үкіметтік жазбаларға және интервьюлерге тағы жүздеген спутниктік суреттерге негізделе отырып осындай нәтиже шығарды. Ал тамыз айында BuzzFeed News Шыңжаңда жүздеген төбесі жасыл жүздеген жаңа түрмелер немесе қамау белгілері болған құрылыс нысандарын байқады. Бұл құрылыс нысандары соңғы 3 жылдың ішінде Қытайда қазақтарға, ұйғырларға, тағы басқа мұсылман азшылық қауымдарына жаныштау қарекеті шұғыл түрде күшейген кезде бұл нысандары салынды дейді. Соңғы 3 жылда дейді. Ал Спутниктен байқағаны тамызда. Тамызда. Бұл соңғы жаңа бір зерттеу нәтижесіне негізделгенде бұл осы химиялық заттардан тұрғызылған осы бұлар дейді. Енді олардың мүмкін спектр мен оның құрамын да тексерген көрінеді. 135 дейді құрылыс нысандары дейді, олар зауыт үйлері болуы мүмкін дейді. Яғни өндіріс орындарына кең-кең жаңағы зауыттардың үйлері мына тұрғын үйлерде ұқсамайды ғой. Жаңағы төбелері кең-кең болып бірден білініп тұрады, білесіздер. Жаңағы алаң болады кәдімгідей, площадка болады сондай. Ал осы зерттеушілердің осыған интервьюлеріне негізделе отырып, жаңағы адамдардан алған бір нәрсені кесіп тұрып айтуға болады. Бұлардың барлығы мәжбүрлі түрде жұмыс істелінетін және соған арналған құрылыс нысандары дейді. Шыңжаңда салынған осындай өндіріс орындарының барлығында дейді бір ұқсас белгі бар дейді. Олардың барлығы дейді өте ұзын дейді, немесе тік төрт бұрыш формасында болады, және олардың төбесінде төбелері дейді метал шатырлармен шатырланған дейді, және олардың бояулары дейді, жаңа метал шатырлар бар ғой, соның бояуы дейді өте жарқырап тұрады дейді, жарқырап тұрады. Әдетте олардың көбі көк түсті болады дейді. Көк түсті болады дейді. Кейде олар қызыл бояулармен боялады дейді. Бұл енді өте дәстүрлі түрдегі түрмелердің, яғни қамау орталықтарының төбесінің кірпішпен немесе бетонменен құйылғанына қарағанда, мынау зауыттардың барлығы металдық конструкция екендігі және олардың бір айдың ішінде өте тез жылдам салынғандығы байқалады дейді. Көрдіңіз бе? Бұл жаңа түрмелердің төбесі бетон болады, кірпішпен жабылады жаңағы. Ал мыналардың төбесі көбінеки метал конструкция дейді, металдармен жабылған дейді, және олар соңғы бір айда жасалғандығы біліп тұрады дейді. Ал бұл метал конструкциядардың мықтылығы дейді, оның ішкі жағында дүңгектерінің жоқтығын, дүңгектер жоқ болса да дейді, ана төбелер тұрады дейді.
Tipti olardın dingekleri bolmagandıktan deydi, işki jağında olardın işki jağı öte keng bolat da, öte zor alıp kölümdegi teknikalardın nemese sex liniyalarının jağağı işine salınuğuna jetkilikti kengistik bolat. Gördünüz mü? Bulardın jağağı analizi keremet bolıp durgan. Yağni jağağı metal konstruksiyonlar öte mıkты salıngan deydi. Onu tipti işki jağından dingek тіреуіштер керек жоқ дейді. Ал тіреуіштердің болмауы дейді. Тіреуіштердің болмауы бұл оларға ішкі жағында өте алып зор көлемдегі техникалардың кіруіне дейді. Немесе өндіріс цехтарының жаңағы зауыттық жүйелердің зауыттық линиялардың ішіне кіруіне жеткілікті кеңістік беру үшін дейді. Кейбір зауыттардың төбесінде оларда жаңағы төбесінде аспанға қаратылған терезелер де болады дейді. Ол терезелер сол зауыттарға күн нұрының түсуіне арналған дейді. BuzzFeed News-тың тексеруіне негізделгенде кейбір осы зауыттарға кеткен жалпы көлем 21 миллион квадрат ағылшын инч кетет дейді. Ағылшын фут фит кетет дейді. 21 миллион дейді. Көрдіңіз ба? 21 миллион. Бұл тіпті Америкадағы ең үлкен сауда орталығының, ең үлкен Америка бойынша ең үлкен сауда орталығының жаңағы 4 есесінде дейді. Көрдіңіз ба? Ал Америкадағы ең үлкен сауда орталығының өзі дейді 1 миллион 600 мың ғана квадрат жаңағы не ғана болған дейді. Ал мына сұмдықты көрсеңіз, ол енді өте күрделі әңгіме болып тұр. Өте күрделі әңгіме болып тұр. Қайда кетіп қалдым, Құдай-ау? Тағы кетіп қалдым ғой. Ой, мына сайтым қайта-қайта. Ай жерге келді ме? А, 21 миллион square feet деді, жаңағы жерді. 21 миллион square feet. Енді осыны біреулеріңіз есептесеңізші, қанша квадрат метр екен деген. 21 миллион квадрат feet кетті дейді. Feet деген F-E-E-T. Ал енді Америкадағы Ford, тарихи жаңағы Ford Historic River Road-да комплексінде, Америкадағы ең үлкен Ford Historic River Road Complex in Dearborn, Мичиганда, Мичиганның Dearborn-дағы осы үлкен орталықта, бұл жердегі ең үлкен индустриалдық комплекстің өзі дейді, дүние жүзіндегі ең үлкен индустриалдық комплекстің өзі 16 миллион square feet, 16 миллион квадрат feet келеді дейді. 16 миллион квадрат feet келеді дейді. Мен енді бұл жерде 1 квадрат feet қанша квадрат метр екендігін мен енді сіздерге тапсырдым, мен ары қарай өзім білмей-ақ қояйын енді соны. Ары қарай аударайық. жылдан бастап Шыңжаңда, яғни Шығыс Түркістанда зор көлемде тұтқындау 1 миллионнан артық адамға азап әкелді. Бұл осындай зор көлемде тұтқындаудың өсуі, бұл кәдімгі бір мобмен қозғалыс дейді. Бұл өте шұғыл жүргізілді. Тек 2018 жылдың өзінде олар 1 миллион 400 мың квадрат жаңағы фит құрылыс нысанын салды дейді. Көрдіңіз ба? Тек 2018-дің өзінде 14 миллион нені салып отыр. 14 миллионды салып отыр. Көрдіңіз ба? Тек 2018-дің өзінде 14 миллионды салды деп отыр. Бұрынғы
Lagerden çıkan former detaylilerin içindeki ekevi osu BuzzFeed News'un zerttevinde olar osu zavodlarda jumıs degen. Olardın bireusi Gülzira Awelhan. Ol jäne onmen birge jumıs degen baska ayelder koğamdık kölükke oturup bir zavodda jumıs degen mäjbürlengen. Olar ol jerde kolgap tikken. Kolgap, kolga kiyetin kap. Tikken. Мен олардан сендерге кандай айлык берилди, ягъни кандай эңбек акы берилди дегенде, ол тек күлүмсүрөдү дейт. Ягъни эңбек акы жок деп дейт. Бул эл батыстыктардын бири болсун. Ол будан илгерги тагы бир Кытайдын түрмөсүндө отурган адам, олар эч кандай кызметти таңдайтын эркиндик берилген жоктугун айтат. Olar öte azgantay, boğulumsız joktuğun kasındağı akşağa nemese mülde tegin jumıs istedi dedi. Men özümde türmede siyaqtı sezindim. Sebebi 2017 yıldan bastap 2018 yılğa deyin tutkundalgan Dina Nurdubay BuzzFeed News'ke bergen akbaratında osılay dep aytı dedi. Men özümde jo türmede emes. Не тозақта сезіндім дей. Мен өзімді тозақта жатырмын деп сезіндім деп айтты дей. Дина Нұрдыбайдың сөзін айтады. Мен өзімді тозақта жатырмын деп сезіндім дейді деп айтты Дина Нұрдыбай дейді. Мына ағылшынның сөзі алдымен арты теріс болып кеткендіктен сіздерге аудару қиындау болып тұр маған. Ал Дина Нұрдыбай BuzzFeed News-ке хабар беруден ілгері олар хабар бер ол айтады ол тутқындалудан ілгері ол бір кіші кірім киім кешек кәсіпорнын ашқан болатын. Ал ол тутқындалғаннан кейін сол тутқындалған түрменің ішіндегі сыртқы дүниемен қатынас үзілген бір жабық цехта жұмыс істеді. Және ол мектеп формасына балалардың мектеп киетін формасына қалта тікті. Яғни жан қалта тікті. Дина Нұрдыбай бізге былай деп айтты дейді. Олар осы Құдай атқыр, қарғыс атқыр жерді жасап шығып, менің өмірімді құртты деп айтты дейді. Бұл енді ары қарай кетсеңіз сол жаңағы кетеді екен. Америкалык сайттардан алганы, сосын жаңагы 2019 жылга зерттеулери, сосын мынау германиялык Адриан Зенсдин осы Шыңжаңдагы мәжбүрлі еңбек туралы сөздөрү, соның барлығы айтылған. Ал енді сосын ары қарай өте көп жаңағы спутниктен түсірілген суреттер бар. Тағы ары қарай Australian Strategic Policy Institute, Australian стратегиялық Policy Institute-ның жаңағы наурыздағы таратқан ақпараты айтылған. Сосын осы Шыңжаңдағы қазақтар мен ұйғырларды мәжбүрлеп еңбекке жегетін 27 зауыттың тізімдігі табылды деп отыр. 27 зауыт. Ал енді бұл жерде тағы Қытай үкіметінің осы 2020 сентябрьде таратқан ақтысты кітабында ол бұл ақтысты кітапта бізге өте үлкен ақпарат береді дейді. Олар Шыңжаңдағы артық еңбек күшінен 2 миллион 760 мың адамға жұмыс бердік дейді. Яғни 2 миллион 760 мың адам мәжбүрлеп жұмысқа жегілді деген сөз. Ал Американың дейді. Американың еңбек министрлігінің топшылауынша 100 мыңдаған қазақтар, ұйғырлар осындай зауыттарда мәжбүрлі жұмысқа істелген болуы мүмкін дейді. Better Cotton
инициативі ұйымының, яғни жаңағы ең жақсы мақта талпындыру инициативасы ұйымының Англияның жаңағы ақпарат құралдарына берген сұхбатында Шыңжаңдағы барлық кәсіпте мәжбүрлі еңбектің зардабы көлеңкесі бар дейді. Көрдіңіз ба? Барлық кәсіпте. Ал енді бұл жерде Шыңжаңдағы мәжбүрлі еңбек бүкіл дүниежүзіне әйгілі кейбір тауар маркаларына да қатысты болуы мүмкін. Наурыздағы кейбір зерттеуге негізделгенде Австралияның жаңа стратегия полисі зерттеуінше кейбір мәжбүрлі еңбек орындары қазақтарды, ұйғырларды, мысалы, Abercrombie, Fitch, Dell, Apple, H&M, сол сияқты көптеген тауарлардың барлығында мәжбүрлі еңбектердің қатысқан болуы мүмкін дейді. Яғни оның филиалдарында. Ары қарай Динаны айтқан, Дина биыл 28 жаста, ол өте қарбалас әйел, және оның жаңағы аяғын тәй-тәй басқан кішкентай баласы бар. Дина осы баласына жаңағы аяғын енді басқан балаларға арналған киім тіккенді ұнатады. Ол енді қазір өзінің жұмысын Қазақстанның Алматы қаласында бір кішігірім цехта киім тігумен айналысып жатыр. Онымен отырып бетпе-бет сөйлескен кезде дейді, оның жүзінде бір түрлі кетпейтін қайғы тұр. Тіпті ол осы кездерін еске алғанда қабағы түйіліп, екі қасының арасы жаңағы кәдімгідей жиырылып, өңінде бір түрлі өте анық бір көгерген бір жаңағы ашу бір соның зардабы табы қалғандай әсер берді дейді. Оны жаңағы тергеп тексеру 2017-тен басталды. Ол сол кезде кішігірім бір киім тігу кәсіпорнын ашқан болатын. Ол кездегі оның Қытайдағы бизнесі өте қатты жүріп тұрған. Ол кезде ол өзінің киім-кешек зауытын күнікей клозинг, күнікей киім-кешек деп атаған дейді. Ағылшынша аударғанда күнікей. Күн астындағы күнікей қыз дегенде қазақ ағызы бар ғой, жаңа ер төстіктігіндегі. Сол күнікей клозинг деп ат қойған дейді. Оның компаниясының тіркелген уақытына тіркеудегі жаңа құжаттарына негізделгенде компанияда 30-дан артық қызметкер болған. Және олар арнайы түрде қазақтың дәстүрлі киім-кешегіне өте күрделі ою-өрнектерді салумен айналысқан. Ал бұлардың осындай күрделі ою-өрнекті үшін арнайы дизайндық курстер мен дизайндық ақыл-кеңестер жүргізетін болған. Оның бір суретінде көрсетуінше Дина Нұрдыбайдың өзі өте әдемі, жаңа жарқыраған, қара түсті, кестелі көйлек киіп, басқа өзінің жұмысшыларына осы дизайн мәселесі туралы кеңес беріп отырған. Ал Дина Нұрдыбай тағы қара түсті әдемі ұлттық сырт киімді киіп, көзіне қара көзілдірік тағып, Үрімжіде өткізілген Евразия Экспосында өзінің тауарларында таныстырған. Оның бүкіл тауары өзінің дизайнымен болды. Ол және өзінің жұмысшыларына қандай дизайн, қандай маталарды пайдалану, осының барлығында ол кәсіби жаңағы кеңес беріп отырды. 2017 жылдың қазан айында бір күні кешке ол қызметінен түсіп үйіне келеді. Себебі ол қатты шаршап еді. Ол шаршаған соншалық телефонын өшіреді де төсегіне құлайды. Кейін ол байқағандай, полиция сол күні кеште оны іздеген. Және полиция онымен қоймай, оның бірнеше туысына қоңырау шалып, оны тауып беруді тапсырған. Екінші күні таңертең полиция оның телефонына тағы қоңырау шалады. Ол артынан дереу оны үйіне іздеп келеді. Ол полиция тарапынан үйінен алыс емес жердегі бір кішкене жерге әкелінеді. Бұл Шыңжаңның шығыс терістігі болатын, және бұл Қазақстанмен шекаралас аймақ. Нылқы Қазақстанмен шекаралас Іле Қазақ автономиялы облысына жақын жердегі Нылқы ауданы еді. Нылқы ауданы жерде бір қателік кетіп қапты. Нылқы ауданындағы өзеннің атын жазған кезде өзеннің атын Кашкар Рибір Уәли деп жазып берді. Кашкар Рибір Уәли емес, мен мынаны Мегаға хат жазып дұрыстайын.
Нылқы ауданы мынандай өзеннің қасында еді деген жерін қата жазып жіберіп Қашқар қайда? Нылқыдан кем дегенде 1500 километр алыс. Және ол жақ қазақтардың жері емес. Бұл жер өте әдемі жаңағы туристерге арналған жер болатын деп қысқасы Динаның бүкіл әңгімесін айта бастаған. Енді ары қарай бұл ақпаратты біз сіздерге асықпай жазбаша күйде аударып, Facebook'e салуға тырысамыз. Қысқасы Қытайдағы мәжбүрлі еңбекті әлемге әшкерледі. Тіркелмеген нағыз ата жұрт және қазақтың батыр қыздары Дина Нұрдыбай мен Гүлзира Әуелхан және осыны жазған Мега. Құрметті көпшілік, енді Құдай қаласа алдағы уақытта бүкіл Қытайдың осындай мәжбүрлі еңбекке қатысты мақта тоқыма, жеңіл өнеркәсіп, жеңіл тоқыма киімдеріне, фабрикалық киімдеріне әлемдік деңгейде тыйым салғызу ісі қолға алынады. Басы Америкадан басталып қойды. Осы жұмысты істеген Қытайдың ең жанды жері, Қытайдың құдайы табынатын сенетіні ақша. Яғни Қытайдың ең әлсіз жері оның ақшасы, сенетінде құдайда ақшасы. Соған ең жанды жерінен сілейте соққы берген қазақтың батыр қыздарына рахмет. Тыңдап отырған сіздерге де рахмет. Алла разы болсын. Мен қазір бірден жаңағы Мегаға жаңағы Нылқыдағы ана өзеннің атын қате жазып қойған. Нылқы деген Іле Қазақ автономиялы облысының жаңағы бір ауданы. Менің туған жерімменен бір таудың ар жағы олар, бір жағы менмін. Іргелес. Ана тауды кесіп өтсек, сол Нылқыға жетеміз. Сол жердегі Дина жаңағы ол бүкіл әлемге осы ақпаратты жеткізіп отыр. Жақсы, мен сәл түннің бір уағында шаршап та тұрмын. Қысқасы жаңағы ақпаратты сіздерге жеткізгеніме қуанып та тұрмын. Құдай қаласа, ертең сіздерге тағы да тың деректерді, тың ақпараттарды аударып жеткіземін. Дина Нұрдыбай менен Гүлзира Әуелхан туралы жазылған осы ағылшын тіліндегі ақпарат қазір бүкіл дүние жүзін дүрсілкіндіріп тұр. Дина Нұрдыбайдың және Гүлзира Әуелханның сұхбаттарын біздің Ата жұрттың YouTube каналынан көре аласыздар. Сау болыңыздар. Динаның әңгімелері, Гүлзираның әңгімелері біздің каналды үнемі шолып отыратындарға таныс. Сонда да жаңағы қайталап айта кетейін. Айына 17 мың доллар табатын қазақ қызы түрмеден шықты деген лекцияның өзі бір 5-6 сұхбаттың өзі. Соның біріншісінің өзі 500,000 көрдім дейді. Екіншісі Гүлзира Әуелхан туралы 6 рет сыйлық алды ма, 5 рет сыйлық алды, әлемдік сыйлық алды. Осы Гүлзира Әуелханды негіз етіп түсірген Гонконгтың HK жаңағы телеарнасы түсірген, HK 01 телеарнасы түсірген фильм. Өзі жаңағы Вена док құжатты фильмдер сыйлығы тағы көп сыйлық алды, 5 рет 6 рет. Ол да біздің каналымызда тұр. Нағыз ата жұрт Гонконг телеарнасында дейсіз ба, сөйлей іздесеңіз. Гүлзираның кімде тауып аласыздар. Сау болыңыздар. Құрметпен Серікжан Біләшұлы.